бірлер бір группада жиналайық. Екілер екінші группада. Үштер қайда үштер? Үштер үшінші. Үш жағдаят, коррупцияға байланысты үш жағдаят беріледі. Сол жағдаяттарды сіздер шешіп, өздеріңіздің пікірлеріңізді осындай жағдаят сіздердің бастарыңызда кезіксе, қалай істелеріңіздер? Балаша тәрбиесі ол істейміз, бәріміз түшеміз. Сол кезде бір бала ортаға бейімдеп алмайды, сол кезде ата-анасы бізге сыйлықтар үстінде гүлмен тәттілер береді екен. Сол кезде біз не істеуіміз керек? Біз айтамыз, барлық балаларға бірдей қараймыз, сондықтан біздің бұл міндетіміз деп айтамыз. Сыйлықтан бас тарту жаңағы қарақорлықтың алдын алады. Анасы бізге 30 мың теңге бергісі екен. Себебі бізде үйде тәттілер мен гүлдер көп деп ойлайды екен. Басқалардан алып жүреді деп ойлап қалды. Сол үшін бізге 30 мың теңгені сыйлық ретінде банктен рәсімдеп қайырымдылық ретінде рәсімдей аламыз. Жемқорлыққа жол жоқ.